Деп қосақтап алғаннан кейін деп міне. Мынаны табанмен басып тұрамыз деп міне. Табанмен басып тұрып, сосын мына көкті былай пышақтың ұшымен былай теседі. Одан кейін сімсірумен мынаны былай өткізеді міне. Өстейді де міне. Міне. Міне өстейді де сосын кейін міне өстейді міне. Міне осындай болады. Керегіні тұтас қосу үшін былай-былай айқастырып қойып міне деп. Сонан кейін деп айқастырып қойып көктей береміз бірақ. Міне. Міне. Мынау енді басқасы түгел қосылып болды. Міне. Ұзын ағаш болса да. Жайып кетеді. Болады, адам бәрі ұқсас. Көк толып болғанда мына көгін жаншып қоямыз қатайып. Енді жазып көрейік мынаны. Жазылар ма екен, а? Міне. Міне. Жазылды ғой міне әдемі болып. Бағана тастап кеткен Азат дегеніміз осы жер болады. Міне көк жоқ көрдіңдер ғой, ә? Ортасында. Ортасында міне, міне. Дәл ортасында міне, міне. Мынау міне. Сол әлгі жайғанда, жиғанда бүгілетіні осы міне. Мынау бір бас, бір бас дейміз. Екі бас, үш бас, төрт бас, бес бас, алты бас, жеті бас, сегіз бас, тоғыз бас, он бас, 11 бас, 12 бас, 13 басты керек дейміз. Мынау таянышқа келеді бас ағаға. Бұл есептелмейді ғой. Бұл есептелмейді бір мынасы. Енді осыдан былайға есептеледі. Сонда 13 бас дейміз мына керек. Мынау енді мына жағында керегі деп қосылғанда мына екеу бір айқасып келгенде сол бір басқа саналады. Мына керегенің мына жалғыз жеті бас дейді. Сол екеуге айқасқанда оны саналады, сонда бір бас деп бұл қосылады.